Армыстар, құрметті көрімен, тікелеферде хабар арнасының қорытынды жаңалықтары сіздермен Сағыныш Әбікей. Қазақстан мен Ресей арасындағы мәдени-гуманитарлық ынтымақтастық, әсіресе білім беру ісіндегі өзекті мәселелер бүгін Ақордада талқыланды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев, Ломоносов атындағы Мәскеу мемлекеттік университетінің ректоры Виктор Садовничи мен халықаралық ынтымақтастық және ашық дипломатия жөніндегі Ресей қоғамдық кеңесінің төрағасы Сергей Орджоникидзені қабылдады. Мәртебелі меймандар Елордада өтетін ауқымды конференцияға қатысу үшін арнайы келген. Кездесуде көрші елдер арасындағы байланыстың достық ары одақтастық сипатта өрбіп келе жатқаны ерекше аталып өтті. Мен сіздердің тұңғыш президент елбасы қорының бастамасымен өтетін халықаралық конференцияға қатысуға Нұрсұлтан қаласына келгендеріңіз үшін қуаныштымын. Бұл шара Еуразиялық экономикалық одақ туралы келісімнің 5 жылдығы қарсаңында аса маңызды. 29 мамыр күні мұнда саммит өтеді. Жақында Ресейге ресми сапармен барып, президенттеріңіз Владимир Путинмен кездескенімді білесіздер. Келіссөзіміз нәтижелі болды. Бірлескен мәлімдеме жасадық. Ведомстволар арасында құжаттар да бекітілді. Сапар Қазақстан-Ресей қарым-қатынасының одан әрі дамуына серпін берді. Виктор Антонович, сіз Қазақстанда белгілі тұлғасыз. 2000 жылдардың басында өзіңіздің бастамаңызбен елордамызда Мәскеу мемлекеттік университетінің филиалы ашылды. Қазір ол нәтижелі жұмыс істеп келеді. Бұған біз разымыз. Мәскеуде болған кезімде президенттеріңізге 30 мыңға жуық студентіміздің Ресейде тегін білім алып жатқаны үшін алғыс білдірдім. Бұл өте пайдалы әрі маңызды істер еді. Себебі өрендеріміз Мәскеуде оқи жүріп, екі ел арасында өзіндік көпір қалыптастырады. Я всегда к вашей республике относился. Сізбен кездесу мен үшін үлкен мәртебе. Қазақстанға қашанда ыстық ықыласпен қараймын. Университетіміз Қазақстанның сапалы кадр даярлауына өз үлесін қосып келе жатқаны үшін қуаныштымын. Қазіргідей жаңғыру кезеңінде оған қажеттілік зор екенін білемін. Бүгін мемлекет басшысы Маңғыстау облысына жұмыс сапарымен барды. Қасым Жомарт Тоқаев әуелі кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығының жұмысымен танысты. Қазір онда ешбір елде баламасы жоқ тың жоба жүзеге асырылып жатыр. Бастамашы топ жағдайы жұтан көп балалы отбасыларға көмек көрсету үшін бизнес үш күнде бағдарламасын қолға алған. Сондай-ақ мемлекет басшысы Ақтау теңіз портының әлеуетімен де танысты. Дастан Сейілханұлы рет-ретімен баяндасын. Бұйра толқыны жағасын жаңғыртып жатқан Маңғыстаудың бүгінгі кескін осы. Келбеті келіскен маңғаз қалпынан айнымаған. Адымын әдетінше алшаң басып келеді. Өңірде өңді өнеркәсібі өркен жайған. Құрылыста да қарқын бар. Көлік және логистика саласы ілгерлеуде. Құлашын кең серпеген өңірге мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев келді. Президент ұшақтан түскен бойда кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығына барды. Осы күні өңірде кәсіп ашуға ниет танытқан адамдардың қатары көбейген. Былтыр 300-ден аса жоба мемлекет тарапынан қаржыландырылған. Нәтижесінде мыңға жоқ жұмыс орны ашылыпты. Бұл қарқын биыл да үдемек. Өткен жыл 208 мың адам, аудан орталығы 190 мың. Мал әрі адам өрде 3 адамды, а мына жерде 8 адам істейді, дополнительный сервистерім бар. Оқытады 20 мың адам, жыл сайын 208 мың адам информация ақпарат алады, 56 мың адам конкретно услуга. 8 мың адам бухгалтерский, правовой қызмет, маркетинг, IT и так далее. Өңірде халықтың әл-ауқатын арттыруға бағытталған жобалар бірте жүзеге асырылып жатыр. Әсіресе тұрмысын тіктей алмай жүрген көп балалы отбасыларға және кембағал жандарға жіті көңіл бөлінген. Облыс басшысының бастамасымен бизнес үш күнде жобасы қолға алыныпты. Мамандар мұндай бағдарламаның әзірге ешбір елде баламасы жоқ деп отыр. Бірінші күні біздер комиссия алып, кәсіпкерлер бар, үйлестірушілер бар, отбасылардың тізімін алып, жұмыспен қамту орталығынан айспада тіркеліп тұрған, көмек алып отқан. Солар үйлеріне барып, қал жағдайын қараймыз. Нақты керекті отбасыларға ниет білдіріп отқан, кәсіп ашуға отбасыларға шешім қабылдап, сол жерден керекті құрал жабдықтарын тізімін шығарамыз. Екінші күні керекті құрал жабдықтарын, азық түлігін апарып беріледі. Үшінші күні сол кәсіп ашылып, заттары, бұйымдары уже магазин сөрелеріне немесе сату жобаларына жүзеге асады. Аймақ кәсіпкерлері бастау бизнес жобасы арқылы мемлекет тарапынан қаржылай қолдауға ие болған. Өткен жылы 305 жобаға субсидия бөлініпті. Осының арқасында екі қолға бір күрек табалмай жүрген жандар жаңа кәсіп ашып, игі істің игілігін көріп отыр. Бастау бизнес жобасына қатысып, мемлекет тарапынан бекітілген жобаға қатысып, микроқаржы ұйымы атамекеннен 1 200 000 теңге несие алып, өзім
кәсібімді ашып кеттім. Ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорынан 5 миллион теңге несие алып, түйе шаруашылығын аштым. Түйені күнделікті сауып, 35-40 литр сүт шығады. Мемлекет басшысы халықты жұмыспен қамту мәселесіне жіті мән берілу керек деді. Шағын және орта бизнестің үлесін әлі де арттыру қажеттігін айтты. Ізінше биыл ғана іргесі қаланған жаңа емханаға барды. Емдеу мекемесі 90 мың адамға қызмет көрсетеді. Науқастар сағаттап кезек күтпес үшін әр аумақта бөлімшелер ашылған. В сутки поступает 20-25 взносов. Наша цель создания этой скорой службы, чтобы уменьшить нагрузку и освободить экстренную службу скорой помощи города. Білікті мамандар кемел келешекке беттеудің кепілі. Сондықтан Қасым Жомарт Тоқаев адами капиталды дамыту мәселесіне ерекше көңіл бөлу керектігін айтты. Әсіресе түлектерге сапалы білім берудің маңызы зор. Өңірде теңізшілерді оқытатын іргелі оқу орны түлеп келеді. Қазір мұнда 131 студент білім алуда. Арасында іргелес мемлекеттерден келіп дәріс алып жатқандары бар. Оларға білікті ұстаздар сабақ береді. Бұл навигациялық тренажер кез келген ауа райы жағдайында кез келген кемені қалай басқаруға болатын білуге мүмкіндік береді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың пәрменімен Теңіз Академиясына қос бірдей мына құрылғы жеткізілген екен. Жаңа жабдық білімгерлердің шеберлік шыңдауына мол мүмкіндік беріп отыр. Осының арқасында академия түлектері біліктіліктерін арттыру үшін өзге елдерге сабылмайтын болған. Бұл навигациялық тренажер кез келген ауа райы жағдайында кез келген кемені қалай басқаруға болатынын білуге мүмкіндік береді. Осы тренажерға қондырылған Босфорский пролив. Ол Мраморный теңізінен басталып, Қара теңізімен аяқталады. Оны 3 сағатта өтуге болады. Бұл крупнотоннажный кеме, бұл 10 мың тоннаға шейін ауыр жүк таси алады. Бұл құрылғы бізде уже 5 жыл болды. Осы 5 жылдан бері біз балдар оқытып жатырмыз. Бізді осы 5 жылдан бері оқып жатырған балдарымызды құрылғының арқасында біздің балаларымыз теңізде жүзу практикасынан өтіп жатыр. Оны плавательная практика дейді. Сол жүзу практикасынан халықаралық стандарт бойынша 12 ай жүзу керек. 12 ай жүзгеннен кейін біздің балаларымызды кемеге жұмысқа алады. Сол өздерінің кемелерінде жүзген балалар өздерінің капитандар ұнатады да, сол өздерінің кемелерінде олар жұмыста қалып қояды. Оқу орны ұжымымен жолыққан Қасым Жомарт Тоқаев студенттермен де тілдесті. Жастарға білім алудың маңызын айтты. Кенжелеп қалған салаларды кемеріне келтірудің жөн жосығына тоқталды. Сөйтіп студенттермен естелік суретке түсті. Теңіз тізгінін ұстаушылар біздің елге керек ақ. Қасіресе еліміздің батыс аймағында оларға сұраныс жоғары. Сондықтан мемлекет басшысы Ақтау теңіз портына да барды. Қойнауы қара алтынға толы қазыналы өңірдің өнімі тап осы орыннан өзге елдерге жөнелтіледі. Ақтау теңіз порты арқылы Қазақстан әлемдік сауда нарығына жол ашты. Былтыр Құрық портында паромдық кешеннің алғашқы кезеңі іске қосылған. Осындай іргелі жобалардың арқасында Маңғыстаудағы контейнерлік тасымалдау көлемін ендігі жылы 60 есеге дейін арттыру көзделген. Ақтау теңіз порты Қазақстанның батыс қақпасы. Қос құрлықты жалғайтын алтын дәліз. Дәл осы аумақтан Шығыс Еуропаға, Орталық Азия мен Парсы шығанағы елдеріне жүк тасымалданады. Порттың іске қосылғанына жарты ғасырдан асты. Осы аралықта әлеуеті артып, беделі өсті. Өткен жылы Ақтау теңіз портынан 3,5 миллион тоннаға жуық жүк тасымалданған. Келер жылы оның көлемін 4 миллион тоннаға дейін жеткізу жоспарланып отыр. Тап осында жобалардың арқасында Қазақстан Азия мен Қытайды кәрі құрлық елдермен байланыстырып отыр. Біздің порт арқылы айшылық жерлерге өнімдерді жедел жеткізуге болады. Бұл инвестиция тартуға шетелдік қаржыгерлерді осы іске жұмылдыруға жол ашты. Біздің портқа келген жүктерді кемелерге тиейміз. Біздің барлық жұмыс автоматтандырылған. Еңбек етем деген жастарға мында барлық жағдай жасалған. Тұрақты жұмыстың арқасында пәтер алып, отбасылы болдым. Қазақстан Еуропаға шарқ қақпасында еңбек ету мен үшін зор мақтаныш. Еліміздегі жүк тасымалдау саласына тамшыдай болса да үлес қосып жатқанына қуанамын. Қазір Ақтау портында 500-ден аса маман жұмыс істеп жатыр. Олар Иран және Еуропа елдеріне көбіне мұнай мен астық өнімдерін тұрақты түрде жеткізіп тұрады. Маңғыстауда жыл сайын 18 миллион тонна мұнай мен 3 миллиард текше метр газ өндіріледі екен. Қазіргі инвестицияның жалпы көлемі 581 миллион долларды құрап отыр. Толайым табысқа кенелген аймақ мұнымен тоқмейілсіп қалмауы керек. Қасым Жомарт Тоқаев шетке шикізат тасымалдаумен ғана шектелмей, өзімізде өндірілген өнімдерді де өзге елдерге жөнелту керек деді. Аймақты туристік орталық ретінде таныту міндеті қойылды. Президент пәрмені мұнымен бітпейді. Қасым Жомарт Тоқаев ертең облыс активімен жолықпақ. Алқалы сол жиында маңызды тапсырмалар айтылады. Дастан Сейілханұлы, Ержан Қанапияұлы, Бақытбек Нұртаев, президент телерадио кешенінің көмегімен қорытынды жаңалықтар.
Алдағы сайлау біздің халқымыздың даналығы мен көрегендігін тағы да дәлелдейтіні айқын. Президенттік сайлау ел дамуына тың серпіліс, жаңа серпін беретіні сөзсіз. Бүгін парламент сенатының отырысында Дариға Назарбаева осылай деді. Оның айтуынша президенттің 9 сәуірде мерзімінен бұрын сайлау өткізу туралы жарлығы осы бағыттағы жұмыстарды қазірден бастап, күрделі проблемаларды кейінге қалдырмай шұғыл шешуге мүмкіндік береді. Ал депутаттардың ортақ міндеті сайлауды әділ, заңды және ашық өткізуді қамтамасыз ету деп атап өтті сенат спикері. Предстоящие выборы. Сайлау науқанын Қазақстан Республикасының заңдарына сәйкес өткізуге көмектесу біздің абыройлы міндетіміз. Бұл орайда Қазақстан Республикасы парламенті сенаты депутаттарының орны ерекше. Сіздердің жергілікті халықпен және мәслихат депутаттарымен тығыз байланыстарыңыз бар. Халықтың мүддесін қорғайсыздар, проблемаларын білесіздер. Сондықтан сайлау науқаны әрқайсымыз үшін аса жауапты жұмыстар кезеңі болып саналады. Депутаттар, азаматтардың өз еркін ашық білдіруі тәуелсіз Қазақстанның үлкен жеңістерінің бірі. Сарапшылардың айтуынша енді саяси партиялардың арасындағы бәсекелестік артады. Себебі президенттікке үміткерлер тек қоғамдық саяси ұйымдардың партиялардың атынан түседі. Осындай маңызды саяси науқанды 2 ай ішінде өткізуге қоғам қаншалықты дайын. Саясаткерлер бұған қатысты өз пікірлерімен бөлісті. Ол жөнінде әріптесім Бірлік Берікұлы сараптамалық орталықтан байланысқа шығып айтып беруге әзір. Бірлік, сонымен мамандар қазіргі жағдайға қандай баға беріп жатыр? Рахмет Сағыныш, қайырлы кеш қазақ елі. Саясаткерлер сайлау өтетін мерзімді заң аясында белгілі бағытта жіліктелетіндігін айтып берді. 2 айдың ішінде барлық шаруа реттеледі және толық аяқталады. Міне дәл осы жағдай қазір соны айқындайды. Қай саяси партия дайын болды, иә, оның күнделікті жұмысы қандай болды. Қазіргі таңда бізде тұрақты қызмет етіп келе жатқан саяси партиялар бар. Олар бірнеше рет біздің парламент сайлауына қатысты. Олардың инфрақұрылымы бар, олардың жаңағы қаражат қоры да бар, олардың көшбасшылары да бар, олардың сол саяси партияның белді-белді мүшелері де бар. Бұл қазақстандықтар үшін де бірінші президенттік сайлау емес. Демек, ел басқаруға ниетті үміткерді халық дұрыс таңдай алады. Основная функция любой политической партии. Кез келген саяси партияның негізгі міндеті президенттік сайлауға түсу. Қазір сондай жаңа мүмкіндік туды. Менің байқауымша партиялар өздерінің үміткерлерін анықтау ісіне кірісе бастады. Олар заман ағымына байланысты қоғамға жаңа леп әкелуді көздейді. Әрине, еліміздегі тұрақтылықты сақтап, ел дамуына сүбелі үлес қосатын негізгі тетіктерді айқындауды жоспарлайды деп ойлаймын. Бұл саяси науқанды өзге мемлекеттер де бақылайды. Әсіресе, ел экономикасындағы жобаларға қаржы құятын шетелдік инвесторларға нақтылық керек дейді саясаттанушы Айдос Сарым. Халықаралық әріптестеріміз, инвесторларымызда ойын ережесі өзгере ме, өзгермей ме? Өзгерсе қай бағытта өзгереді? Қазақстанға инвестиция салу қажет пе, жоқ па деген мәселелерді басын қатырып отыр. Осы себепті де жалпы ішкі және сыртқы бизнеске анық сигнал беру үшін елдегі жағдай қалыпты, біздің елге инвестиция құюға болады, одан қорқудың қажеті жоқ, капиталды алып қашудың қажеті жоқ деп айту үшін де нақты осында шешімдер қажет екені анық. Сайлаудан кейін Қазақстанның даму бағыты қандай болмақ? Есім ханның ескі, Қасым ханның қасқа жолы секілді заман ағымына байланысты әр дәуірге тиесілі стратегиялық жолдың басым бағыттары болатыны белгілі. Осыған қатысты ғалымдар өз болжамдарын жасады. Бұрынғы саясат тұңғыш президенттің елбасының айтқан қойған стратегиялық жолы қатты өзгермес деген ойдамын. Жалпы біз қазақстандық жолмен кетеміз. Біздің жолымыз Ресейге ұқсамау керек, біздің жолымыз Жапонға ұқсамау керек, біздің жолымыз Қытайға ұқсамау керек, біздің жолымыз өзі кәдімгі қазақтың жолы болу керек. Қорыта айтсақ, бұл сайлау ішкі һәм сыртқы тұрақтылықты сақтауда үлкен мәнге ие. Ең бастысы, бәрі заң аясында өз тәртібімен өтеді. Рахмет, сараптамалық орталықтан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Бірлік Берікұлы. Біз хабарымыз әрі қарай жалғастырамыз. Сонымен президенттікке үміткерлерді орталық сайлау комиссиясы тіркейді. Кезектен тыс президент сайлауы тағайындалған күннен бастап 2 айдың ішінде өткізіледі. Конституция талаптары бойынша бір адам 2 рет қатарынан президент болып сайлана алмайды. Кандидаттарды елде тіркелген республикалық қоғамдық ұйымдар ұсынады.
үміткер жасы 40 жастан кем емес, жоғары білімі бар, қазақ тілін еркін меңгерген, мемлекеттік қызметте кемінде 5 жыл жұмыс істеу тәжірибесі болуы шарт. Сондай ақ сайлау құқығы болуы және соңғы 15 жылда Қазақстан аумағында тұруы тиіс. Идеядан шынайы болмысқа 25 жыл бұрын елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың ұсынған еуразиялық бастамасы осындай ұранды ту еткені белгілі. Мұны Азия мен Кәрі-құрлық елдерінің өкілдерде қолдап, еуразиялық экономикалық кеңістіктің пайда болуына септескенін бір ауыздан мойындады. Бүгінде еуразиялық экономикалық одақ бұл 180 миллион халқы бар үлкен нарық. Оның сыртқы тауар айналымы 700 миллиард доллардан асады. Ал бірлестікке мүше мемлекеттердің ішкі жалпы өнімін қосқанда бұл сома 2 триллион америкалық долларға жетеді. Елбасының ұлық идеясына арналған бүгінгі шарада президент әкімшілігі жетекшісінің бірінші орынбасары Дархан Калетаев Нұрсұлтан Назарбаевтың жиынға қатысушыларға жолдаған хатын оқып берді. В недалеком будущем Евразийский экономический союз. Жақын болашақта Евразиялық экономикалық одақ ашық экономикалық қауымдастыққа айналады. Бұл бірлестік қарыштап дамып келе жатқан Азияны Еуропамен байланыстыратын алтын көпір болып, келешекте әлемдік экономикалық жүйемен бірігетінін көріп тұрмыз. Бұл мемлекеттеріміздің экономикасын дамытуға, бәсекеге қабілеттілікті өсіріп, бизнес климатты жақсартуға және инвестициялық тартымдылықты арттыруға зор ықпал етеді. Халықаралық ғылыми-практикалық конференцияға Ресей, Беларусь, Қырғызстан және Армения елдерінен жоғары лауазымды тұлғалар келіп, Нұрсұлтан Назарбаевтың Михаил Ломоносов атындағы Мәскеу мемлекеттік университетіне жария еткен 300-дегі еуразиялық идеясын талқылап, жеткен жетістіктерге оң баға берді. Я вел это собрание. Нұрсұлтан Назарбаев еуразиялық бастамасы туралы жария еткенде мен сол жиналыстың жүргізушісі болдым. Алғаш рет естігенімізде жиналысқа қатысушылармен бірге ұмытылмас бір әсер алдық. Бастамаға сенімсіздікпен қарағандар да болды. Өйткені кеңес одағы ыдырағаннан кейін ТМД елдерінің барлығы дерлік жаһандық экономикалық сахнада өз жолын іздеп жатты. Бүгінде міне еуразиялық экономикалық одақ құрылды. 2014 жылы Нұрсұлтан Әбішұлы біздің университетке келіп, еуразиялық бастаманы одан ары дамыту туралы дәріс оқыды. Яғни осы арқылы идеяның іс жүзінде орындалып жатқанын көруге болады. Үздік дипломат кешегі оқу озаты. Мектеп қабырғасында жүргенде қатарластарынан көшілгері болатын. Сөздің киесі жазушы әкесінен дарды. Ал тілді тез меңгеріп алуды шет тілдерінің ұстазы анасынан үйренген. Бұл Қазақстанның екінші президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың беймәлім өмірдастанынан үзінді. Халық мемлекет басшысы жайында не біледі? Әріптесім Азамат Алдоңғаров Тоқаев туралы тың деректерді тізіп көрді. Кеңес үкіметінің дипломатиялық мектебін көрген әр сөзін таразылап, екшеп айтатын саясаткер. Міне ол Біріккен ұлттар ұйымының биік мінберінен әлем конфессияаралық арағайындыққа мұқтаж деп, Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың кезекті бастамасын жаһан лидерлеріне жеткізіп тұр. Оның келіссөздердің шебері әлем тілдеріне жатық екенін білген соң, елбасы жауапты миссиямен мұхиттың арғы жағына жиі жіберетін. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында оған сыртқы ведомствоны басқару міндеті жүктелді. Бұл Қазақстан Қазақстанның әлемге өзін таныстырып, елдермен дипломатиялық қарым-қатынас жасауға талпынған жылдары. Тоқаев мырза менің жақын досым. Көп жылдар бойы жұмыс барысында біздің жолымыз түйісіп, талай мәрте кездескеміз. Ол өте сыйлы. Ел сенімін артуға тұратын және сол халық сенімін ақтайтын азамат. Мемлекеттің экономикалық саяси жағдайын толық білетін, өмірлік тәжірибесі мол саясаткер. Сондықтан мен Қазақстанның болашақтағы дамуына сеніммен қараймын. Саясаткерлердің арасында мықты серіктес болатындары бар, бірақ кейін дос болып қалатындары некен саяқ. Ол үшін адамның сүйкімі, құрметке лайық қасиеттері болу керек. Қытайдың Қазақстандағы тұңғыш елшісі Тоқаев туралы жылылықпен әңгімелейді. Ал Біріккен ұлттар ұйымы хатшысының орынбасары қызметіне кіріскен тұста Тоқаев өзінің алдындағы орынбасар Сергей Орджоникидзенің есінде терең ойлылығымен, алғырлығымен, ақ көңілділігімен қалыпты. Алайда керек кезде оның кесіп түсетін тік мінезі барын онымен қызметтес болғандар жақсы біледі. В то время
его назначение. Касым Жомарт Кемелұлының премьер-министрлікке тағайындалуын сол кезде барлығы бірдей қабылдаған жоқ. Тоқаев дипломат жылы кабинетте отырған, ал үкімет басшысы қара жұмысқа дайын іскер болуы керек деп ойласа керек. Бірақ кейін онымен бірге ел аралағанда оның зауыт қызметкерінің де басшы инвесторлардың да тілінде сөйлей алатынына көзім жетті. Тоқаевтың мінезін үкімет басқарған кездегі мына бір сөзінен аңғаруға болады. Что касается принятых правительством решений, то об их отмене не может быть даже и речи. Если акимы не желают работать с инвесторами во благо экономики своих областей, то эту обязанность возьмет на себя правительство. Десе де Қасым-Жомарт Тоқаевқа қатысты әріптестерінің ортасында ол өте сыпайы, интеллектуал, керек десеңіз жұмсақ деген деп пікір қалыптасқан. Жұмсақтығы бекзаттығының бір көрінісі болса керек. Мына суретте президент алматылық мектептердің бірінің оқушысы, суреттің астында пән олимпиадасының жеңімпазы Тоқаев деп жазылған. Оның білімге, жазушылыққа бейімділігі әкесі Кемел Тоқаевтан дарыса керек. 9 кітаптың авторы орыс, ағылшын, қытай, француз тілдерінде еркін сөйлейді. Әлеуметтік желіні белсенді пайдаланатын оның твиттер парақшасының да үш тілде жүргізілетін байқауға болады. Жазбалар күн үзбей салынады, демек демалыс жоқ. Есеп үшін емес, нәтижеге жұмыс істейді. Міне, таңертем Қосшы ауылының тұрғындары су жоқ деп шағымданады. Ал кешке президент үкіметке тапсырма береді. Бұл Қасым Жомарт Кемелұлының тағы бір қыры. Азамат Алдоңғаров, қорытынды жаңалықтар. Еуразия аумағында Ұлы Жібек жолы елдерінің рухани картасы жасалады. Бұл туралы бүгін рухани Жібек жолы ислам және жастар қазіргі заманның сын-қатерлері атты діни ғылыми конференцияда айтылды. Төртінші рет Еуразия дінбасыларының басын біріктіріп отырған конференцияға Ресей, Қытай, Финляндия, Қырғызстан, Өзбекстан, Моңғолия мемлекеттерінен делегаттар келді. Жиынның мақсаты жастарды түрлі теріс діни ағымдардың ықпалынан сақтау. Ұлы Жібек жолы бойында дамыған дәстүрлі діни танымның ірі тұлғаларының тәлімін насихаттау арқылы ұрпаққа тәрбие беру. Бұл жұмысты жүйелі жүзеге асыру үшін Жібек жолы елдерінің діни басқармалары дін және өркениет жобасын қолға алмақ. Тұңғыш президент елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев діннің тұтастығы, елдің тұтастығы, діни алауыздық ұлт алауыздыққа апарып соқтырады деп еді. Тәуелсіздік алған жылдардан бері біздің республикамызда исламның жалпы діннің рөлі айтарлықтай артты. Біз үшін осы мұраны көздің қарашығындай сақтау өте маңызды. Рухани Жібек жолы одан алдын Үрімші, Қазан, Бішкек қалаларында өткен болатын. Біз міне биылғы жылы елордамыз Нұрсұлтан қаласында өткізіп жатырмыз. Бұл деген сөз осы Жібек жолы бойындағы қалыптасқан елдердің ортақ мектебі бар. Бірге діни ұстанымы бар, мазғабы бар. Осы діни орта біздің кейбір теріс діни ағымдарға қарсы тұруға және ондайларды алдын алу үшін көптеген пайдасын тигізеді. Флай Арстан бюджеттік әуе компаниясы 12 күнде 16 мыңдай билет сатты. Бұл туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі мәлімдеп отыр. Роман Склярдың айтуынша, аталған компанияның қызметіне сұраныс өте жоғары. Жоспар бойынша 1 мамырдан бастап жыл соңына дейін 1 миллионға жуық жолаушы тасымалданады. Себебі билет бағасы өзге әуе компаниялармен салыстырғанда 2 есеге арзан. Мәселен, Нұрсұлтаннан Алматыға және кері бағытқа ұшу құны 15 мың теңге. Дейді министр. Бұл тақырып сенат қабырғасында қызу талқыланды. Роман Склярға депутаттар өз сауалдарын жолдады. Негіздемеде көрсетілгенде заң жобасындағы нормада лаукостаның авиатасымалдаушыларға қатысты екені тікелей жазылмауына байланысты. Басқа ірі тасымалдаушылар осы норманы теріс қолданып, билет құндарының өсуіне ықпал жасамай ма? Екіншіден, жалпы лаукоста компаниясының енгізілуі тасымалдаушы нарығымызға қандай әсер етеді деп күтілуде. Когда компания является... Әуе компаниялары кейбір әуе рейстерінде жоғары бюджеттік, ал кей рейстерде лоукостер болып қатынай алады. Жалпы лоукостер дегеніміз не? Бұл аталған компания билет құнынан өз қызмет бағасын алып тастайды. Мәселен, багаж бағасын, тамақ тағы басқаларын айтуға болады. Мұндай норманы өзге әуе компаниялары қолдануға тыйым салынған. Кеше осындай бұйрыққа қол қойдым.
Елбасының әлеуметтік қамқорлық жаңа әлеуметтік шараларын түсіндіру үшін елді мекендерді аралап жүрген үкімет тобы Шымкентте бірқатар әлеуметтік және өнеркәсіптік нысандардың жұмысымен танысты. Премьер-министрдің орынбасары Гүлшара Әбдіхалықова әуелі шаһардағы Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетіне аялдады. Мұнда былтыр ашылған студенттерге қызмет көрсету орталығының жұмыс барысы таныстырылды. Орталық жастарға 7 бағыт бойынша 300-ге жуық қызмет түрін ұсынады. Мұнан соң үкімет басшысының орынбасары студенттермен кездесіп, жастар жолындағы атқарылар жұмыстардың басым бағыттарын жеткізді. Жастарымыздың қоғамдық сана-сезімін ояту, жаңашылдыққа ұмтылуға жол ашу, рухани жаңғыру бағдарламасын іске асыру бойынша іс-шаралар жоспары қабылданды. Мақсатымыз жастарды толеранттылық бағытында шыдамдылық пен жоғары этикалық тұрғыда тәрбиелеу. Өзге де тақырыптарға ойысса, Қазақстан Даму банкі Байтерек холдингінің еншілес ұйымы соңғы 5 жылда 26 кәсіпорынның іске қосылуын қаржыландырды. 7000-ға тұрақты жұмыс орны ашылды. Тек былтырдың өзінде 30 жобаға қаражат бөлген. Бұдан басқа 225 миллиард теңгеге Түркістанда күн электр станциясын салу, ал батыста экологиялық дизель отыны қондырғысын іске қосу секілді өзге де өнеркәсіптік салалардағы тағы 9 жобаны қаржыландыру туралы шешім қабылдады. Банктің әлеуеті жайлы әріптесі Мендира Жылқайдарова әңгімелейді. Қазақстанның Даму банкі жүйелі жоспардың нәтижесінде былтыр кредиттік қоржынның 1,7 триллион теңгеге дейін ұлғайтты. Банк 77%-ке дейін өнеркәсіптік жобаларды қаржыландырады. Біз соңғы 5 жылда кредит қоржынын 4,5 есеге ұлғайттық. Мемлекет индустриалдық инновациялық даму бағдарламасы негізінде көп жобаға қаржы бөлінді. Жалпы банк былтыр 443 миллиард теңгеге 30 жобаны қаржыландырды. Таза табыс өткен жылы 3,2 миллиард теңгені құрады. Айта кетейік, банк жеңілдікпен автокредит беру бағдарламасы шеңберінде республикалық бюджет қаржысының 10 миллиард теңге көлеміндегі 4-ші траншын күтіп отыр. Оның 8 миллиарды жеңіл автокөліктер сатып алушыларға бағытталмақ. Республикалық бюджет қаражатынан ақша түсуін күтіп отырмыз. Ол ақша бөлінген заматында біз бірден ақпаратты жариялаймыз. Бұл бағдарламаның тиімділігіне тоқтала кетсек, Қазақстанда шығарылған автокөлік сату үлесі Қазақстан нарығында 35%-дан 49%-ға дейін ұлғайды. Сондай ақ Қазақстанның Даму банкі Нұрсұлтан қаласын газбен қамту жобасын қаржыландыруды көздеп отыр. Банк жыл сайын ел экономикасына 425 миллиард теңге инвестиция құяды. Осы қарқынды сақтау басты міндет. Ал жалпы активтегі кредиттік қоржынның үлесін 72%-ке жеткізуді жоспарлап отыр. Индира Жылқайдарова, Айдос Меделбеков, қорытынды жаңалықтар. Музей ма, әлде мұражай ма? Гимн бе, әлде әнұран ба? Дұрысы қайсысы? 20 жылда 5 мәрте бекітілген терминдер бар. Халық оң қабылдаған аудармалардың қайта өзгертілуіне не себеп? Бұл мәселе парламент мәжілісінде өткен ғылыми практикалық конференцияда талқыланып, тіл саясатын жетілдіруге бағытталған қарар қабылданды. Тақырыпты тілшіміз Гүлмайра Қуатбайқызы тарқатады. Терминдерді ұсынумен бекіту жұмысында жүйелілік пен бірізділік әлі күнге дейін жетіспейді. 90 жылдары орыс тілінен енген сөздер қазақ тіліне аударылып, терминологиялық қорымыз артқан еді. Бірақ бертін келе біраз терминдерді қайтадан аудару белең алды. Халық дұрыс бұрысын білмейді ал. Қателіктерді түзеткен жақсы мысалы, пуризмнің бір көрінісі музейді мұражай деп алғанымыз болды. Алдық, біраз жылдан кейін түзеттік, өйткені музей деген ол тек мұраны сақтап қоятын жай емес. Аукционды біз кеңесімінде аукцион деп келдік. 90 жылдардан бастап бұған баламасында бәстауда деген термин қолданысқа енді. 2004 жылы қайтадан ауыстырды, 14 жылы ауыстырды. Гимнді де солай. Қазақтың тұтынушылардың басын қатырып, бір терминді орнықтыруға ешқандай мүмкіндік бермейміз. Терминологияға бұлай қарау саладағы жұмыстың жолға қойылмағандығын, істің ғылыми кәсіби тұрғыда жүргізілмей отырғандығын айғақтайды. Ал соның салдарынан тұрақты қолданылатын ұлттық ғылыми терминологиялық қор қалыптаспай отыр. Әрі қазақ тілі ғылым мен технология саласында заң шығару жүйесінде кеңінен қолданылмайтындығы жасырын емес. Шыны керек, көп ретте мен өзім коллега әріптестеріме қарап отырам, бізге заңның екі нұсқасын алып келген кезде біз бәріміз көбісі жаңағы орыс тілінде нұсқасын оқып жатамыз. Бұл неге деген? Бұл заң жазу кезінде біз алдыменен жаңағы ресми тілді қолданып отырдық та, мынау жаңағы аударма ретінде қалыптасып қалып қойып отырдық.
Әлігінге дейін заңнан бөлік өзгеде маңызды құжаттар әуелі орыс тілінде жазылады. Ал тәржімаланған мәтінде бір сөздің бірнеше аудармасы қолданылатындықтан түсініспеушілік туындап жатады. Мәселен, түбегейлі шешу үшін терминологиялық сөздіктерді шығару жоспарланып отыр. 2020 жылы бастауыш мектепте бастаймыз. 22 жылы орта және кәсіптік білім. 23 жылы енді жоғары оқу орындары деңгейінде 20 қалым салалық қоғамдық ғылымдар бойынша терминолог сөздік деді. 2024 жылы 15 салалық техника ғылымдары бойынша сөздіктер дайындалып, 2025 жылы тіл реформасын толықтай аяқтау көзделген. Ал әлеуметтік желілерде келекеге айналған балконның қылтима, фонтанның шаптырма, диван кресланың былқима, сылқимасын аудармалары Терминком тарапынан бекітілмек түгілі қаралғанда емес. Гүлмайра Қуатбайқызы, Нұрлан Оспаналы, қорытынды жаңалықтар. Бүгін Қостанайда өнер, мәдениет, ғылымды дамытуға сүбелі үлес қосқан жергілікті азаматтарға меценаттар клубының сыйлығы тапсырылды. Биыл салтанатты шара облыс орталығында жаңадан бой көтерген жастар сарайында өтті. 13 номинацияда үздік шыққандар арнайы дипломмен және қомақты қаржылай сыйлықпен марапатталды. Тілші репортажы. Қостанайда меценаттар клубы 2000 жылы құрылған болатын. Содан бері олар өнер мен мәдениетті, білім мен ғылымды қолдауға өлшеусіз үлес қосып келеді. Осы жылдар ішінде меценаттар тарапынан 500-ге жуық адам, 40-тан астам өнер ұжымдары арнайы марапатқа ие болды. Сондай-ақ жомарт жандардың әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларына көрсетіп отырған көмегі де айрықша. Биылғы шараның ең бірінші ерекшелігі ол демеушілердің қолдауымен салынған жастар сарайын деп өткізіліп отыр. Екіншіден сыйлыққа өтінім бергендер саны жыл сайын өсіп келеді. Биыл 130-ға жуық өтініш түсті. Соның ішінде 38 тұлға және бір ұжым марапатталатын болады. Хореография номинациясы бойынша шабыт сыйлығын қанжығасына байлағандардың бірі Әйгерім Балғынбаева. Ол Арқалық қаласындағы Ақбота халық би ансамблінің жетекшісі. Өткен жыл ішінде ол басқаратын өнер ұжымы бірнеше халықаралық байқауларда топ жарған. Енді осылай елеп жатқандарына біз өте қуаныштымыз. Бұдан басы тоқтамаймыз. Енді одан да қатты жұмыс істеуге тырысамыз, себебі бұның лауреаттың жүгі ауыр өте. Меценаттар клубының шарты бойынша шабыт сыйлығы 35 жасқа дейінгі дарынды жастарға беріледі. Ал қазына сыйлығы 35-тен жоғары өз кәсібінің нағыз шеберлеріне табыс етіледі. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, қорытынды жаңалықтар, Қостанай облысы. Бүгінге айтар ақпарат осындай. Жаңалықтарды арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Сіздермен болған Сағыныш Әбікей, амандықта жүздескенше.